Жезқазғанда бұл 4 шақырымнан астам су құбыры ауыстырылды. Дегенмен ескірген жүйеде әлі де ақаулық аз емес. Ұлытау өңіріне жұмыс сапарымен барған премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр қаланы ауызсумен қамту жұмыстарымен танысты. Көпқабатты үйлердің қысқы жылыту маусымына дайындығын тексерді. Жезқазғанға ауыз судың 70% ашық су көзінен беріледі. Тіршілік нәрі талапқа сай сүзгілден өтпегендіктен сапасы нашар. Осыған орай былтыр қала аумағында су тазарту кешенінің құрылысы басталды. Жобаның екінші кезеңі үкімет тарапынан қолдау тауып 6 миллиард теңге бөлінді. Облыс орталығын жерасты сумен қамтамасыз етіп отырған Үйтас Айдос су құбыры желісін қайта жаңғыртуы қарқынды жүріп жатыр. Биыл 4 шақырымнан аса құбыр ауыстырылды. Алайда мердігер жұмысты жалғастыру үшін қаражат керек деп отыр. Отдельно вот Министерство экологии поручаем разобраться с этим вопросом по финансированию. Роман Скляр шахарда жылу құбырларын жаңалау жұмыстарымен де танысты. Ескірген инженерлік желілерді ауыстыруға 3 миллиард теңгеде қаржы бөлінген. Жоспар бойынша келер жылы толық бітуі тиіс. Құрылыс монтажат кестеге сәйкес жүріп жатыр. Үкімет басшысының бірінші орынбасары жылу электр орталығына да барды. Энерго нысанының құрал жабдығын ауыстыруға 5 миллиардқа жуық теңге қарастырылған. 5 жылу қазандығы іске қосылған жағдайда Жезқазғанды жылумен қамтуға жеткілікті. Алайда энергетикалық қауіпсіздік үшін резерв мәселесі ашық күйде қалып тұр. Электроэнергиясын генерациялау көздерін қаржыландыруды қолдадық. Жылу жүйесін жаңартуға да қолдау білдіреміз. Осыған қаржы құюға ниетті инвесторлар табылатын болса, олар қазіргі жағдайды жақсартуға барынша күш салуы тиіс. Жезқазғанда мемлекеттік қызметшілер үшін 11 көпқабатты үй салынып жатыр. Жаңа баспаналарды тұрғызуға 33,5 миллиард теңге бөлінді. Биыл басталған жобаны 2024 жылы толық аяқтау жоспарда. Строим 6 домов. Қазіргі уақытта 6 үй тұрғызып жатырмыз. Әрқайсы 12 секциядан тұратын баспаналарда 432 пәтер болады. Бірінші кезекте 72 пәтерлі 9 қабатты үйді салып бітіру жоспарланған. Ұлытау облысына қарасты автожолдардың жайы күйі де үкімет өкілі назардан тыс қалмады. Келер жылдың жазында Жезқазған Қызылорда бағытындағы трассаны жөндеу басталады деп күтілуде. Қазіргі таңда жергілікті атқарушы органдар мемлекеттік сатып алу конкурсын өткізіп жатыр. Талғат Исламұлы, Нұржан Тәңірбергенұлы, Нұрбол Үздікбаев, Гүлшахира Серікбаева, Ұлытау облысы, хабар 24.